Тату үйдің бақыты тасыр, ұрысы көп үйдің ұрысы қашар демекші, әр адам өз тағдырының қожайыны. Менің ойымша мәселесі көп адам бәріне өзі кінәлі. Шетелдік телехикаяларды көріп, соның сюжеті бойынша өмір сүргісі келетін сияқты. Мысал ретінде жағдайы жақсы адамды алайық. Оның үлкен үйі бар делік. Жалықса, сатып жібереді де, одан да үлкенін алар. Бұл қанағатсыздықтың белгісі. Менің айтқым келгені, адам өзінің шыққан жерін, тегін ұмытпаған абзал. Дүние құмар болудың арты жақсылыққа келмес. Мейлі сен кәсіпкер бол, мұғалім, теле жүргізуші, шахтер. Кім болсаң да, әрдайым жоғарыға ұмтылып, біліміңді тереңдетуің тиіс. Адам әрдайым өзін өзі дамытып отыруы керек. Ал, алға ұмтылыс тоқтаған сәттен бастап, адам өзін ешкімге қажетсіз, бақытсыз сезіне бастайды. Сендерді бір өздеріңді кеулерің қалай жүрі? Бәрі құлпырып кетсіндер. Жіберетті да енді. Барлығыңа сәлем. Сәлем, Самал. Қалайсың? Басқа-басқа сені көргеніме қатты қуанып тұрмын. Солай де. Е, сені де көргеніме қуаныштым. Бірақ сенің мінезің жаман. Ал Самал болса, мінезі жайлы. Кез келген еркектің арманы. Қанат, қатты мақтап жіберген жоқсың ба? Мүлдем өзгермегенсің. Сол бая қалпың. Рахмет. Ой, қойыңдар, таң атқанша кімнің қалай қартайғанын айтпайтын шығарып сенді. Қайда қалғандар? Әдеттегідей, кешігіп жатыр. Әлі күнге дейін қоймағансың ба, баян? Сенен басқа біреуді әдемі десе ренжитінің бе? Ой, қойшы, маған енді бәрі бір. Бастысы күйеуім үшін әлемдегі ең сұлу келіншек баян. Сау, баян. Айтпақшы, күйеу демекші, Самал? Сенің кеуің қайда? Әлде кеуің? Маржан, Санжарды айтып отырсаң, Самал екеуінде бәр керемет. Иә, есімде. Сол кезде сендер шаңырақ көтермедің бе? Иә. Самал сенің артынан қаншама жігіт шүкір. Ал сен болсаң арамыздағы ең ішті пыстыратын жуас жігітті таңдады. Санжардың өзі қайда? Келе ме? Әлде жұлдыз болып кетті ме? Ылғи теледидарда адам көріп тұрам. Өзі бір ірі компанияның директоры. Жұмысы қауырт болған соң келе алмады. Бәрімізде де жұмыс бар ғой. 20 жылда бір рет уақыт тауып келсе болатын еді ғой. Енді оның жұмысы маңызды ғой. Оның үстіне анау мынау адам емес, өзі ірі бизнесмен. Ой, қойыңдаршы енді. Күйеулеріңді айта бермеңдерші. Біз не? Отбасымызды айту үшін келдік пе? Дұрыс айтасың, отырайық. Қарын әбден ашты. Ешкімді күтпеңіз, болды. Сен, Расул, баяғы әдетіңді сол күйі қоймапсың ғой. Әлі сол болды. Түсінікті. Бәрін сұраған сияқтын. Тек бір ғана сұрақ. Неге қоймада жанғыш заттарды сақтағансыздар? Қоймада жанғыш заттар болған ба? Иә. Андурин мен азот болған. Түк түсінсем бұйырмасын. Негізі бізде ондай заттар сақтайтын құрылыс алаңынан алыстау жерде қойма бар. Ол онда қалай тап болған? Мынау біздің арнайы мамандардың анықтамасы. Құрылыс алаңында өрт болған жерден табылған. Алдын ала болжам бойынша андурин мен азот болып табылады. Өзіңізде түсініп тұрған шығарсыз. Бұл
техникалық қауіпсіздік ережелерін сақтамау болып табылады. Жоқ, енді түсінікті ғой. Бұл жерде бір қателік кеткен секілді. Мен алдымен құрылыс алаңының басшысымен сөйлесіп көрейін. Ол бір сондай тәжірибелі маман. Оны өзіңіз білесіз. Мен тек сарапшылардың қорытындысын айттым. Сосын құрылыс алаңындағы адамдармен сөйлессем деп едім. Олармен бүгін кездесе аламын ба? Негізі бүгін біз құрылысы жаңа біткен нысанды комиссияға тапсырмақшымыз. Ол сіз онда кіре алмайсыз ау. Қалай сонда? Полицияның қызметтік куәлігімен де ме? Сіздің құрылысшылармен кездескіңіз келеді. Солай ма? Иә. Ал біздің құрылысшылар өрт болған қоймадан алыстау жердегі басқа бір құрылыс алаңында. Ал ол жерге кіру үшін арнайы рұқсат қағазы керек. Сонда жеңілірек болады. Қандай да бір амал бар ма? Қазір. Майра, Айкүнге айтыңызшы, маған жол кетсін. Жақсы. Қазір менің көмекшім келеді. Ол сізді ертең құрылыс алаңына өзі басып алып барады. Және қасыңызда болады. Көмегіңізге рахмет. Егер де қандай да бір жаңалық болса, бірінші болып маған қоңырау соғыңызшы, өтініш. Бірден сізге айтамын деп уәде бере алмаймын. Бірақ хабарын беремін. Шақырдыңыз ба? Иә. Айкүн, мына кісі тергеуші. Ертең бұл кісі құрылыс алаңына барып, құрылысшылармен кездескісі келеді. Арнайы рұқсат қағазын дайындау керек. Сен бірге барып, құрылысшылармен кездестіріп, барлық мән-жайдың анық-қанығына бірге көз жеткіз. Және ол жердегі жұмысшылар барлығын жасырмай айтатын болсын. Жақсы, жүріңіз. Көмегіңізге рахмет, сау болыңыз. Жақсы, бұл бәріміз үшін де маңызды. Берік, сен құрылыс алаңындасың ба? Олай болса мен қазір келем. Иә. Әңгіме бар. Сосын айтам. Жақсы күт. Е, қайда жүр өздері? Сәнден өгет. Асықпайды екен. Бұш қыздар емес пе? Сен одан да ары қарай не істейтінімізді айт. Ал сен қалай ойлайсың? Барады деп ойлайсың ба? Бармай қайда кетеді. Сосын сен бетіне жалп етіп айта салмашы, онсыз да қармағымыздан шыға жаздады. Жарайды. Кім таңдайсың? Маған бәрібір. Не айырмашылығы бар? Онда мен саған Әнелді беремін. Бере саласың ба? Иә, енді сен болмасаң, олар мұнда келмесе, талантыңа бас ием. Сондықтан қасында жүрген адамды бағала. Әйтпесе бала сияқты жүре беруші еді. Ой, оғаш. О, қыздар, не істеме ойларың бар? Үйге қайтатын боламыз. Жарайды, үйге қайтайық. Онда жарты жолдан дүкенге кіріп шайық. Үйге тамақ алуым керек. Үйіңде тамақ дайындамай ма не? Енді мен өзім тұрамын. Иә. Үйде ешкім тамақ дайындап бермейді. Ал қызың ше? Ой, менің қызым жоқ. Оған бақытым да жоқ. Оның үстіне әкем компанияның жарты бөлігін ал деп қоймай жатыр. Енді бизнеспен айналысуым керек. Жеке өміріме уақыт жоқ дегендей. Жеке өміріңе мүлде уақыт жоқ па сонда? Кейде мына досым киноға, тағы бір жерлерге алып барады әйтеуір. Иә, азаматты үйден шығару қиын. Қылтың-сылтыңы жоқ алтын жігіт қой. Шынымды айтсам, соңғы кездері осындай жүрістерден шаршадым. Елу болғым келеді. Жеңіл жүрісті суқаным сенбейді. Сонымен кетіп кет, дүкенге барамыз ба? Кетсек кеттік. Тамаша. Онда жүріңдер. Отырыңдар. Ал.
Тоқта. Бері қара. Қазір мен саған бір нөмір берем. Менің атымнан хабарласасың. Ол орталықта сағатта өткізетін бірнеше пәтер бар кісі. Бір сағаттан соң сонда боламыз. Қыздар барады деп ойлайсың ба? Дәурен, сен әлі түсінбегенсің бе? Олар бізбен бара жатыр. Олар бізбен дүкенге бара жатыр. Иә, дүкенге. Сосын сен үйдің менікі емес екенін айтып қойып жүрме. Жатын бөлме менікі. Ал саған қонақ бөлмеде жетер. Кеттік, кеттік, кеттік. Осылай жиі басымызды қосып отырайықшы. Қанат ау, бәріміздің әңгімелесіп, кездесіп отырғанға не жетсін? Оған уақытты қайдан табасың? Не? Бәріміздің бала шағамыз, отбасымыз бар дегендей. Менің де отбасым, төрт балам бар. Мен тіпті сендермен апта сайын кездесуге дайынмын. Қанат, апта сайын дегенің қызық екен. Көші оның енді тым артық. Қазір ғой, біраздан бері кездеспеген соң қызық болып отыр. Әңгімеміз өп айтатын. Кім қалай көтерілді, не істеді дегенде. Сонда не? Енді кездессек, айтатын нәрсе таппай қаламыз ба? Бұрын осы әңгімеміз тосылмаушы еді ғой. Жоға енді, ол кезде біздің ортақ әңгімеміз сабақ болды ғой. Қандай тапсырма берді, кім қалай дайындалып жатыр, керекті кітапты қайдан алу керек дегенде. Ал қазір енді әркімнің өз ортасы бар, достары бар дегенде. Меніңше, отбасымызбен араласақ қызық болар еді. Сендер біздің күйеулерімізбен дос болатын едіңдер. Мұныңа мен келсе қоймайым. Менікі келе қоймас. Оның өзінің араласатын нәрі бизнесмен достар бар. Бізде өзімізше кәсіпкерміз. Қанаттың қала сыртында фермасы бар. Тауық, үйрек, қазы өсіреді. Ал мен жақында автобус алдым. Мектептен балаларды тасыймын. Ағаларға емес, өзіме жұмыс істеймін. Ойбай, ағаларға емес деді, өзің аға болдың ғой. Баян, саған олармен қызық емес болады деп айтып жатыр. Мысалыға сендер тапқан табыстарыңды ішіп, жеп, шүкіршілік айтып өмір сүретін адамсыңдар. Ал олардың бизнестері күніне $1000 пайда таппаса, күйзеліске түсіп, психолог іздеп кетеді. Маржан, неге олай дейсің? Мәселе ақшада емес қой. Әркімнің қызығушылығы әртүрлі. Солай емес пе? Соны айтам. Баян соны айтқысы келді. Негізі адамның өзіне байланысты. Ниеті таза, мінезі жайлы болса, кіммен болса да әңгімеш жарасады. Жоғанда апта сайын нені айтасың? Олай деме. Мысалы сен күйеуің балық аулаған жақсы көре ме? Әлде футболды ма? Балық та аулайды, футбол да ойнайды, аң да аулайды. Көрдің бе? Еркектердің барлығы бірдей. Біз де аптаның соңғы күні ескі көлімізге отырып, балық аулаған балығашқа қарай жол тартқанды ұнатамыз. Резинкетікпен батпақты кешіп. Батпақты білмеймін енді, бірақ өздерің сияқты ол да демалысқа шығады. Балқашқа емес, Грузияға ұшып кетеді. Ол жерде досының порты бар. Сол бұларды Қара теңіздің жағасында балық аулауға алып шыққан. Жолдасы мәз болып келді ғой. Келісім шартқа да отырдық. Балықты да ауладық деп. Енді біз ол жерге жұмыстан шаршағанда барамыз. Демаламыз, балық аулаймыз. Футболға да бірге барамыз. Ал ендігі жылы әлем чемпионаты болады. Үлкен теледидары бар, кәуіпхана тауып алып, сол жерде отырсақ қалай. Қызық емес пе? Футболда көреміз, әңгімеде айтамыз. Ал біздің кеулеріміз сол сендердің теледидардан көріп жүрген чемпионаттарыңа барғал жатыр. Көруге бара ма? Стадионға? Ринат. Олар арзанға түсетіп билетті былтыр алып қойған. Сонда арзан болғанда қанша қалды? Нақты есімде жоқ, Маржан, ұмытпасам, енді сол бір 1800 еуродай болады ғой деймін. Сонда ол сомаға қанша билет алған? Ол бір билеттің құны, оған жолақсы ішіп жеу тұратын жер кірмейді. Онда болады екен. Айтпақшы, басқалары қайда жүр екен? Ыстық тамақ беретін уақытта келді. Енді ешкім келе қоймас. Кім келер дейсіңдер? Неге күтпейсіңдер?
Сонда мен достарымды сонау жерден бекерге іздеп келдім бе? Сәлем, қыздар. Самал, тіпті көз көрмепсің ғой. Тіпті одан да бетер құлпырып кетіпсің. Сәлем. Ал, құймайсыңдар ма? Даяршы. Дәл осындай жағдайда кездесеміз деп ойламаппын. Мен оны расымен жақсы көрдім бе? Солай сияқты. Ол кезде Жұмабек те жаз, сымбат деді ғой. Айтқаннан қайтпайтын, қадалған жерінен қан алатын мықты жігіт болатын. Ал мен аңқау, ялшақ, оның үстіне тым жас болдым. Ол болса, өзіне ненің керек екенін жақсы түсінетін. Жоқ, мен Санжарға тұрмысқа шыққаным үшін еш өкінбеймін. Қазір бақытты отбасылық өмірді басымнан кешірудемін. Бірақ Жұмабек пен мені көп нәрсе байланыстырады. Талай кешті бірге көңілді өткіздік, бірге серуендедік. Мұның бәрін ұмыту қиын, ұмыталмаспын да. Оның үстіне сонша жылдан соң көріскенімізде мен оны әлі ұмытпағанымды түсінгендеймін. Соның салдарынан өзімді қалай ұстарымды да біле алмай қиналып отырдым. Өмір бір айналдырса шыр айналдырар деген осы болар. Алғашқы махаббат расымен де жүректі тербейді екен. Санжар Рахымұлы, қош келдіңіз. Қалдарың қалай? Жаман емес, сіз келеді деп ескертпеп еді, бірдеңе болып қалды ма? Бірдеңе болған соң келіп тұрмын. Асхат, құрылыс алаңында өрт болған білесің? Иә, әрине, сұрай беріңіз. Білсең, өртенген қоймада қандай заттар болған? Құрылыс материалдары болған. Онда жиһаз тұрмаған мен де жақсы білем. Нақты не болған? Нақты жауап беру үшін тізімді алып қарауым керек. Бәрі сонда жазулы. Меніңше онда полипропилен мен жылу ұстайтын мақталар болған сияқты. Асхат, мақта бірден тұтанып кете қоймайды, дұрыс па? Иә, yeah, иә. Yeah. Қопсып жатады. Иә. Yeah. Өрт болған жағдайда ішке от дегенді кіргізбеу үшін арнайы қоспалармен жасалған. Оны білем. Онда неге 15 минуттың ішінде қойма түгелімен өртеніп кетті? Санжар Рахымұлы, оған жауап беру қиын. Онда мен жауап берейін. Ол жерде басқа да жанғыш материалдар болған. Ешқандай қауіпсіз ереже сақталмаған. Міне, соның кесірінен кіші 5 қойма өртеніп, содан өрт құрылыс алаңына жеткен. Иә. Yeah. Неліктен бұлай болғанын айтайын ба? Ол заттар тасу үшін жұмыс күші керек. Құрылыс бастығы оларды бермейді. Ол саған жүктелген. Ал сен тасуға ерінгенсің де, қала берсін деп шешкенсің. Соның кесірінен бүкіл қойма өртеніп кетті. Сонда бұл сенің жалқаулығыңның әсері ме? Санжар Рахымұлы, бұл жалқаулықтың кесірі емес. Онда не? Келіп қойған екенсіз ғой. Мен сізден де келмейтін шығар десем. Иә, біз Асқа дегеміз жаңа блокқа түсеме жетер ме екен деп ақылдасып тұрғанбыз. Жетіп қалу керек. Біз барлығын алған жоқпыз. Ертеңге әлі 16 көлік цемент бар. А, естідің ғой. Ертең тағы цемент келетін болса, онда нысанды уақытынан бұрын өткізуге болады. Иә, yeah, иә. Yeah. Жақсы. Жақсы. Іске сәт. Жүр. Қыздар, тамақты осылай ажырайтын болсаңдар, бізге жиі келіп тұрсаңдаршы. Қай жеріңе кетіп жатыр? Осымен төртіншісін жеп отырсың ғой. Жігіттен күшті ол керек, ал күшті тек тамақ береді, дұрыс па? Өзің қандай мылжың едің? Сағат қанша болды? Қойыңдаршы, одан да бір қызық ойын ойнайықшы. Мен сіздерге бір ойынды ұсынамын. Құлғанып шешінетін болсын. Аузың жабылмайды екен. Қысқасы, бұл интеллектуалды ойын. Кез келген адамның өресі жетпейді. IQ-ды тексеру. Мынауың қызық екен. Мен тіпті кімнің жеңілетінін біліп отырмын. Мен айтып тұрсың ба?
Енді бірден білінсе қайтем енді. Қазір көреміз. Ойын сатқынды тап деп аталады. Мафияға ұқсайды. Бірақ одан да қызығырақ. Телефонды берші. Осай. Ережесі қиын ба? Қиын емес. Түсініп аласың. Сен кеш бойы үнсіз отырдың ғой? Үнсіз отыр дегеніңіз? Бәрінің көңілін мен көтеріп отырдың ғой? Жоқ, өзің жайлы ештеңе айтпадың деймін. Әңгіме саған қатысты болса, дереу тақырыпты бұрып шыға келесің. Шынымды айтсам, өзің туралы айтқым келмейді. Онсыз да тамаша отырмыз ғой. Не дұрыс айтасың. Бәрінің тек есіңдеме дегені болмаса, кешіміз жақсы өтіп жатыр. Өзі де сыныптастар мен курстастар жиналғанда осыны айтады. Оған қоса, кім осы кезге дейін қандай жетістікке жеткен туралы жиі айтады. Не, ол да бар. Қарыш, құрбыларың тек соны айтып отыр. Әсіресе баян, өзінің күйеуінен басқа айтатын әңгіме жоқтай. Сен қатты кеттің. Қатты кетсем ренжімеші, бірақ мен қырас. Енді мақтанатындай нәрсесі болса, неге айтпас па? Мысалға сен алайық. Күйеуің туралы мақтанып отырған жоқсың. Әлде мақтанатында емес пе? Жоға. Құдайға шүкір, Санжармен бақыттымын. Қуаныштымын. Кезінде артымнан қалмай жүгіріп еді. Иә. Не бір кезеңдер өтті ғой. Университеттің аллеясы, саябақ. Бір нанды бөлісіп жеп, бір бөтелкіден үшеуміз сусын ішіп. Сол кездегі арман қиялдарымызды айтсайшы. Қазір сол армандарыңның бірі болса да орындалды ма? Ал сені ше? Мен бірінші сұрадым ғой. Шынымды айтсам, сол кезде нен армандаған есімде жоқ. Мүлде есімде жоқ па? Тек есімде қалғаны, курстағы ең әдемі қызға үйленсем дегенім. Аға, ол кім еді? Әрине ол сен. Бірақ өкінішке қарай, ол кездегі арманым орындалмады. Сол қызға менің ең жақын досым ғашық болды. Ал мен достыққа қиянат жасамадым. Бірақ сен мақсатыңа жетуге талпынғанда жоқсың. Солай ма? Жоқ, сен жаман ойлап қалма. Ал күйеуіммен арамыз жақсы, мен оны сүйем. Ал өткенге оралғым келмейді. Ондай өткен өмірді мен де қаламаймын. Мен айтасың? Мен білмей қой. Мен де бәрі жақсы. Жеке өмірімде, қызметімде тамаша. Сенің балаларың бар ма? Онда кімдер екен десем білмей тығылып тұрған. Сендер екенсіңдер ғой. Жүр, жүр, жүр. Жүндір, жүндір. Жүр, университетте әңгімелерің бітпеген бе? Жүр, жүр, жүр. Қайда? Білеміз. Жұмабек, жүр, білеміз. Жоқ, мен бармаймын. Жүр, жүр, жүрші. Асия, бара берші. Айып етпеңіз, асхана жабылып қалды. Осы жерде әңгімелесуге тура келеді. Иә, оңаша сөйлескен жақсы. Күні бойы жұмыста жүріп шаршадыңыз. Таңертеңге дейін күтпейтін қандай шаруа? Шаруа деген басталады. Қорқпа, көп уақытымды алмаймын. Жоқ, асықпаңыз. Мен әлі қайтпаймын. Жұмысшылар жуынып жатыр, соларды күтемін. Не болып қалды? Не болғанда маған тергеуші кіріп кетті. Ол осы жерден біраз ақпарат жинаған екен. Иә, келіп кеткен. Ол өзінің адамдарымен бірге өрт болған жерден бірдеңелер жинап жүрген. Ертең тағы да келмекші. Бізге жігіттер дайындап қою керек. Біздің құрылыс алаңда тыйым салынған ештеңе жоқ. Оны білем, мен ана қойма тұрлы айтып тұрмын. Солай ма? Берік, қойманың кілті. Асқа текуіңнен басқа тағы кімде бар? Ешкімде, тек екеумізде ғана бар. Ол жер жұмысшылар бар кезде күндіз ашық тұрады. Бірақ өрт түнде болды ғой. Сол өрттің түнде болғаны қиын болып тұр ғой. Ешқандай қисынға келмейді. Мүмкін кешке қарай жаймен тұтана бастаған болса ше. Ол жерде тұрған материалдар бірден жана бермейді.
біреу әдей өртеуі мүмкін. Оның кімге қажеті бар? Онда үлкен қойманы өртемей ме? Ол жердегі азоттың бір өзінің бүкіл аумақты өртейтін күші бар. Иә, оны білем ғой. Мұндағыдай емес. Жаңғыш заттар сол жақта. Бәрі бір қисына келмей тұр. Иә, сол жаңғыш заттарың онда болмаса де. Қойыңызшы, олар мұнда қайдан болсын? Не болды? Жай ойланып кетті. Берік, ертең жігіттерге ескерді. Тергеуші келгенде қысқа нұсқа жауап берсін. Бар немесе жоқ деп. Шаруларына кірісін. Ескертем. Онда жақсы. Мен жүрейін. Жақсы. Сау болыңыз. Жігіттерге ескерді. Аспан. Менің сөзім Аспан. Самғау, сен кезек. Ән болсын. А, мен кезегім келді ме? Онда менің сөзім... отырс. Жеңілдің, жеңілдің азамат солай ғой. Сатқын сенсін. Неге олай дейсің? Отылдың. Қанеке дауысқа салайық? Жо, дауысқа салмаймыз, мен отылған жоқ. Жарайды, Дәурен. Өзің ғой отырс деген түсінікті емес пе? Болды, дауысқа саламыз. Мен Сатқын Дәурен деймін. Мен де Дәурен деймін. Кешір. Дәурен, мен саған дауыс берсем де, бермесем де, енді бәрібір. Қарсы дауыс бере аласың ғой? Одан не шығады? Түк шықпай. Сенде екі қарсы дауыс бар. Қазір көреміз. Міне қармаққа түстің, айттым ғой. Қайдан біліп қоя бересіңдер, осымен үшінші рет. Өйткені жұлдыз деген сөз болды. Иә. Ал мен Аспан дедім. Оның жұлдызға қатысы бар. Ал мен Самғау дедім. Ол да келіп тұр. Анель ән деді. Енді ән айтатын әншілер де жұлдыз деген ғой. Ал сен отырыс дейсің. Отырыстың әнге қатысы болғанымен жұлдызға үйлеспек. Міне осылайша сен жеңілдің, балапай. Мен қатты қуанып кеттім ғой тек. Мен ұтылғанда сен де қуанғансың. Ал сен дұрыс ойнай алмайсың. Ал сен адам сияқты жеңіле алмайсың. Е, мына ойындарың шаршатып жіберді. Ойнамай ақ қойыңызшы. Иә, ойынды қарайық. Сағат қанша болды? Иә, сендердің кететін уақыттарың болды. Қайтыңдар. Иә, біз кетейік. Е, Дәурен, тыныш отыршы. Қыздар, одан да шай ішіп кеттік пе? Қалай қарайсыңдар? Иә, кетейік. Тәттілер қайда? Асиде. Мен қазір алып келем. Сен отыра берсеңші. Диана шетте отыр ғой, барасылар. Я, мен өзім әкелем, отыра беріңдер. А, мен қазір келем. Жақсы ойнадың, жарайсың. Сенің көмегіңнің арқасында. Сәл ғана көмектестім. Өзің ойнай алмайды деп ойладың ба? Жоқ, олай ойлаған жоқпын. Бірақ өзімде кішкене болса да бірдеңе істегім келген. Жеңіске жеткендегі қуанған түріңді көрсем ғой. Ал мен ондай сәттер үшін бәріне де дайынмын. Бәріне де ме? Сендей әдемі ару үшін кез келген нәрсеге дайым. Азамат, бәнел қайда? Сен шынымен ақымақсың ба? Түсінбедім. Жақсы, мен кеттім. Тоқтай тұр, шай ішпейсің бе? Үйден ішем.
Қазір мен Азаматқа айтайын. Олардың мазасын алғанша, одан да мен шығарып салшы. Шығарып сал дейсің. Неге ұзақ ойланасың? Кеттік. Өзің жақсы белейді екенсің ғой? Ескі досым болғаннан кейін өтірік мақтап тұрсың ба? Жоқ, рас айтамын. Дәл баяғы кездегідей секіріп жүрсің, кезің. Айтпақшы, Манхэттендегі пилигенің есіңде ме? Сол 8-ші наурыз күні ме еді? Сол күні күзетші сені тыныштандырғысы келіп, сен оны ұрып жібергенсің, есіңде ме? Мен оны әлі ұмытқан жоқпын. А, иә. Сенде қайдағын еске түсіріп. Ой, қой, мен барып отырайын. Сенімен сөйлесіп алуым керек еді. Бола ма? Ой, қайым, маған тамақ ішетін түрің жоқ. Жүр, сөйлесіп алайық. Я, құрбым, зеріккен жоқсың ба? Жоқ, Жұмабектің қасында зерікпессің. Өзі сол баяғыдай әлі. Әңгіменің майын тамызады. Билегенін айтсаң. Ойпырма, мен шақырғанымда шықпай қойды ғой. Қойшы, билемей қойды ма? Иә, жүр билектесем, көзін алартып, ұрып жереме деп қорқып кеттім. Құрсын ашуына темейін дедім. Сен де қайдағын айтасың. Сенен ыңғайсызданған шығар енді, әйтпесе көңілді жүр ғой. Самал, ол сенен ыңғайсызданбайды. Біз енді кезінде жақсы араластық, иә? Жай ғана араластыңдар ма? Әсия, қойшы. Бәрі өткеннің еншісінде қалған. Қазір оның еш маңызы жоқ. Сендерді көргеніме қуанып, мәз болып жүрмін ғой. А, келгің келмеген еді. Кімнің қайда барғысы келмеген? Самал басында келгісі келмеген. Санжар бара алмайды. Мен жалғыз бармаймын деді. Санжардың келмеген өкінішті. Бәріміз кездескенде дұрыс болар еді. Енді қаладасың ғой. Телефон соғып кездессең болады. Әрине, бірақ ол менімен кездескісі келе ме? Мәселе сонда. Ол бәрін ұмытқан. Әсия. Жақсы, сау бол. Сау бол деген қалай? Үйге қайтуым керек. Мен болсам екеміз. Мен сені бекер шығарып салдым ба сонда? Өзің қандай ақымақ едің. Шығарып салғаныңды қайтем сенің. Тек қазір үйге қайтып барушы болма. Екі ғашыққа кедергі жасам. Иә, ғашықтар. Азамат мұндай қыздың аптасына үшеуімен танысады. Самал. Мен ғой Асиде жүрген. Самал әлі келмеді. Қайда екен айтпады ма? Бүгін сыныптастарыңызбен кездесетін күн ғой. Сіз білет деген сияқты еді. Жоқ, курстастарымызбен кездеседі. Бірақ енді бұлай ұзақ болады деп ойламаппын. Сіз әлі қайтпағасыз ба? Мен сізді күттім, кешкі асыңызды беріп қайтайын деп. Ой, несіне әуре болдыңыз. Өз мақшы салатын едім ғой. Қазір онда шопырым шақырайын, сізді жеткізіп салсын. Керек жоқ, өзім ақ бара беремін ғой. Қарсы болмасаңыз, ал сіз тамағын сала беріңіз. Жарайды, мен тамағын сала берейін. Мақсат, сен Керайын алып келді, Жәни апайды үйіне жеткізіп салшы. Жақсы. Сізге рахмет. Ылғи менің жағдайымды ойлап жүрсіз. Ой, Жәни апай, сіз біздің отбасымыздың бір мүшесіндей болдыңыз. Қаншама жыл болды осы үйде жүргеніңізге? Иә, мен келген жылы Азамат көп кішкентай бала болатын ғой. Ана баспалдақтан өрмелеп жүретін. Иә, қайран зымыраған уақыт десеңізші. Қазір мен жігіт болды, өсті.
Өзінің көлігі көрінбейді. Үйде ме? Жоқ, таңертең кетіп келген жоқ. Бастысы, сабағын тастап кетіп жүрмесе болды. Сабағы да жаман емес секілді. Тек соңғы кезде кешігіп келетінді шығарып жүр. Қызымен қыдырып жүрген шығар. Не қылады дейсіз? Ақылды бала. Ақымақтыққа бара қоймас. Жарайды, мен тамағыңызды әкелейін. Бауырым, дұрыстап түсір. Қайны күлейік. Тағы түсір. Ой, рахмет. Ал, жарайды, сау болыңдар. Сау болыңдар. Көргеніме қуаныштымын. Сау болыңдар. Кездескенше. Иә. Такси күтіп тұрсың ба? Иә. Қайда отырасың? Жүр, мен жеткізіп салайын. Көктөбе жақта, сен сол жаққа барушы ма едің? Солай десем де болады. Жүр кеттік. Керемет, Және апай. Қалай ғана осы тамақты дәмді дайындайсыз, а? Дәмдестің еш зиян жоқ. Ас болсын ба? Егер Самалда дәл сіз секілді дәмді әзірлейтін болса, қуанар едім. Дайындайды ғой. Қажеттілігі болмағаннан кейін құнттамайды. Мен істеп жүрген жоқпын ба? Әлде мені жұмыстан шығарғыңыз келіп жүр ме? Жоқ, оны қайдан алдыңыз? Қайта өзім кетемін деп жүрмесеңіз болды? Жоқ, кетпеймін ғой. Бірақ сіздердің көңілдеріңізден шыға алмай қалам ба деп уайымдаймын. О жағына уайымдамаңыз. Сізге ұнайтын шығармын. Бірақ енді Самалдың құрбыларына еш ұнамай ақ қойдым. Түу, Және апай, сіз оның құрбыларына емес, мына бізге қызмет етесіз ғой. Оларға ұнамаса, барып мейрамханадан ішіп жесін. Өздері де бүгін мейрамханаға кетті емес пе? Самал да солармен бірге жүр. Иә, Және апай, сіз еш уайымдамаңыз. Мен тірі тұрғанда, бұл үйде сізге ешкім ештеңе дей алмайды. Ал мен жуық арада өлмейім. Құдай сақтасын, балам. Кім қанша өмір сүреді, бәрі бір жаратушының қолында ғой. Мақсатта келді. Жарайды, мен барайын. Бір өтініш. Құрбылар туралы сөз еткенімді Самал естімей қойсыншы. Әйтпесе көңілін алып қалып жүрер. Жәрәйді, айтпайым. Сау болыңыз. Жақсы. Міне менің үйім. Кіресің бе? Кеш болып кетті. Кейін кірермін. Ештен етпейді. Жүрсеңші, Санжар үйде болу керек. Дұрысың бе қалып, ыңғайсы болар. Керек емес. Не болыпты? Мен танымайтын адам мен емес. Жас кезімдегі досыммен жүрмін ғой. Сондықтан да болмайды. Өзімнің емес, сенің абыройыңды ойлап отырып. Санжар мен әлі талай кездесеміз. Самал, оған жеткізіп салғанды айтпай қойшы. Жарайды. Бұрын мұндай емес едің, өзгеріп кетіпсің. Есейдік. Ақыл кірді. Жарайды. Сау бол. Жақсы. Істеуім керек.
кіммен сөйлесіп жатырсың? Диана ғой мен іздеп жатқан. Сен бір ғой, кешірші. Мәселе сен демес. Еште етпейді бәрі тұрыс. Бірінші отырғаны көріп тұрмын. Оның не қылған жігіт дейтін шығарсың. Мен жай... Мен сенің қызың бар екен түсіндім. Иә, біз екеуміз ұрсып қалғанбыз. Бірақ... Жарайды. Мен үйге шығарып салшы. Жақсы. Қазір кейін келем.